Сәлеметсіздер ме, көрмеде. Бүгін мен сіздерге НПФ кезекті анықтаманы қалай аламыз, соны көрсететін боламын. НПФ сайтынан анықтама алу үшін келесі сайтқа өтеміз: кабинет НПФ kz. Осы жерде «Физика лица» дегенді таңдаймыз. ЭЦП ключ арқылы міндетті түрде кіреміз. «Выбрать сертификаты», керек анықтама, сертификатты таңдап, парольді енгізіп, біз сайтқа өтеміз. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде сайт ашылды. Осы жерде сіздің қанша счетта ақшаңыз бар, қанша счетты снимать етіп алуға болады, осының барлығы көрсетіледі. Және де біз бұл счетты өзімізге жүктеп аламыз. Бұл счет бізге зейнетақы дайындалып жатқан адамдарға қажет немесе мысалы, сізден егер счетыңызда артық ақша қалған болса, сіз оны жартылай жаңа ипотека алуға да қолдана аласыз. Көріп тұрғандарыңыздай, жеткілікті сумма келесіде, яғни әр адамның жасына байланысты бөлінеді. Жақсы, сау болыңыздар.